Мен алғаш кезде аллергияда қатты қиналып жүргенмін енді. Тяньши бәрін іштім, медицинаға қарадым, болмады. Сонымен бір күні Ақмаржан деген сіңлім айтты, осындай жапондық өнім келіп жатыр, көресіз ба деп. Көрейін деп застерин мен каротинді айтты ол. Мақұл деп сөйтіп іштім соны, сөйтіп 3 ай іштім. Әдемі болсын, әдемі болсын деп енді. Жаман, Тоқтатпай, үзбей іштіңіз. Мына шаштың іші де қышиды, мына қолдың бәрі қышып жүріп қояды еді, айта алмаймын оны, тек жаным қиналсын. Жақсы болдым ғой енді мен. Мына зобымды барып тексерейінші, көрейінші деп УЗИ-ге бардым. Сізде зоб жоқ дейді. Керемет, Емес, бұл керемет. менің 40 жылдық нем, ауруым. Сен жоқ сізде деп. Йодом Сосын сенбей йод неге бардым? Инвиво деген неге? Түсіретін орынға. 7,5 мыңға жоқ, қанның талшықтарын тексерді. Сөйтсем, отрицательный деп жазды. Жоқ. Бір апта Керемет. қуандым. Аллергия да, зоб та жоқ. Керемет. Аллергия да жоқ, зоб та жоқ.